әлішер, сәлематсыз ба? Саламатсыз ба? Заңсыз аң аулады, браконьер деп жатамыз. Біздің көрермендерге түсіндіріп берсеңіз, қандай адамдар браконьерлерге жатады? Браконьер деп өзіңіз айтқандай, заңсыз аң аулаумен айналысатын адамдар. Соларды атап отырамыз. Көбінесе олар негізінде біздің облыста браконьерлер өздеріне ет сатып алмаймын деп, ақша үнемдеймін деп заңсыз қылмысқа шығатын адамдар. Браконьерлік, заңсыз аң аулау Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша ол қылмыс деп табылады, қылмыс деп есептеледі. Ол үшін өте үлкен санкция көзделген. 337 Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 337-ші бабы бойынша бірінші бөлігі бойынша 3000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл немесе 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Сондықтан көп адам оны білмей, өздерінше ақша үнемдеймін деп қылмысқа шығады. Бірақ біздің облыста басқа да браконьерлер бар, өте ақша жағынан қысылмайтын адамдар деп айтсам болады. Мысалы, осы жылы полиция департамент қызметкерлерімен екі факт тәркіленіп, Land Cruiser Prado және Toyota Tacoma атты автокөліктер іс бойынша тәркіленген, алынған. Ағымдағы жылы осы браконьерлікке қатысты қанша іс тіркелді сіздерде? Жануар әлемі бойынша құқық бұзушылықтар туралы тоқтасақ, полиция қызметкерлерімен 751 құқық бұзушылық тәркіленген. Оның ішінде 18 қылмыстық іс қозғалған. Саятшылық құрудың өзінің не заңмен белгіленген тәртібі бар? Осы тәртіптеріне тоқталып кетсеңіз, кейбір кісілер аңды мәшинемен қуалап жүргенін де көрдік. Жалпы бұл қаншалықты дұрыс? Аңшы, ол біріншіден кәсіпкер емес, ол спортшы. Негізінде қазіргі заманда бүкіл тамақты адам ақшамен алады, ақшаны баспен табады дегенде жұмысында. Ал аң аулау қазір бір демалыстың түрі болды. Сондықтан сол демалыс түріне заңнама бір қағидаттарды белгілеген. Ол қағидаттар Қазақстан Республикасының жануар әлемін қорғау заңмен белгіленген. Сол заңнамада 12 бөлік бар. Соның бірі аңды автокөліктің қосылған қозғалтқышымен атуға болмайтынын жазылған. Орысша айтқанда запрещена стрельба по животным при заведенном двигателе. Тағы да аңның көмексіз кезінде атуға болмайды. Мысалы, үлкен қар болып жатыр, борандатып жатыр, аң өзі тығылып жатқан жерде сондай аңды атуға болмайды. Және тағы басқа бір шектеулер қойылған, иә. Солтүстік Қазақстан өңірінде қандай аңдарды атуға рұқсат берілген? Кішкентайларынан бастайық онда. Олар суырлар, қояндар, түлкілер, сібір елігі, бұғы, дала сиыры дейді. Құстар жағынан қаздар, олар осы күзде мысалы негізі күзгі аң ату маусымында е, оларды аулау маусымдықта құстарға қаздар, үйректер, жабай үйректер сол осындай аңдарға аңға шығуға болады. Аққу киелі құс саналады, бірақ соны біле тұра аққуды аулайтындар табылып жатады. Өңірімізде осындай факт кездесті ме? Жалпы аққуды атқан адамға қандай жаза қарастырылған? Шынымен қазақ елінде аққу көне заманнан киелі құс деп саналады. Сондықтан Қазақстан Республикасының аумағында аққуды атуға болмайды, тыйым салынған. Жауапкершілікке тоқтасақ, ол қылмыстық кодексін айтқандай 337-ші бабымен жауапкершілікке тартылады. Жауапкершілікке 4-ші бөлігі бойынша ол ең ауыр бөлік. 3000 айлық есептік көрсеткішке тең айыппұл немесе 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылу. Осындай факты тіркелді ме ағымдағы жылы? Мысал келтіріп кетсеңіз. Ағымдағы жылы солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданында бір азамат
жауапкершілікке тартылып жатыр. Дәл осы бүгінгі таңда іс тергеу органдарында арқарай тергеу аяқталғаннан кейін сотқа беріліп, сот үкімін шығарады. Бұл азамат өзінің бұл әрекетін қалай түсіндірді? Аққуды атуға болмайтын білген шығар? Біздің көрші ел Ресей. Ресейде аққуларды атуға рұқсат берілген. Негізі аққу қандай киелі құс болғанымен оның зияны өте көп. Қасындағы, мысалы, су қоймасына өзі түскенде қасындағы бүкіл құстарды өзі қуып шығады. Ол біріншіден. Екіншіден, егіне кетін адамдарға өте зияны көп, өйткені бүкіл егінді таптап, қасындағы 10 шақырым территорияда зиян шектіреді. Сол себепті атып отырма бұл кісі? Сол себепті Ресейде атуға рұқсат берілген. Бірақ бізде киелі құс болғаннан кейін бізде рұқсат жоқ, бірақ адамдар көбінесе соны сылтау қылады да, неге Ресейде болады, бізде болмайды деп бәрібір ата береді. Бірақ ондай фактілер тіркелген кезде адамдар әлбетте міндетті түрде жауапкершілікке тартылады. Біз ауданда іс сапармен болған кезде шаруашылық жетекшілері елік көбейіп кетті, егінге зиян тигізеді дейді, бұларды атуға болмайды дейді. Жалпы еліктерді атқан адамға қандай шара қарастырылған заң бойынша? Атуға болмайды ғой еліктер? Еліктер сосы бір елігін алсақ, оларды атуға болады. Лицензия 30 мыңнан 120 мыңға дейін барады. Ол әдейі бір бізде мүдделі орган бар, аумақтық инспекция. Сол аумақтық инспекция еліктердің популяциясын қарап отырады, қанша бас бар, қанша басқа көбейді, тенденциясын бәрін қарап отырады, анализ өткізеді. Одан кейін белгілі бір сан береді, еліктерді атуға болатын сан береді, сол сан бойынша лицензиялар сатылады. Демек, шектен шығуға болмайды. Шектен шығуға болмайды, өйткені шектен шықса еліктерді жоқ болады. Мысалы, бізде қазір маралдармен, бұғылармен көзіміз көріп отырмыз, көзіміз жетіп отыр, шексіз ата бергеннен оларда шексіз емес деп. Сондықтан онда тұрған ешнәрсе жоқ, лицензияны сатып алып, аңаулауға болады. Бірақ тағы да әрбір заңсыз аңаулау фактісі бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 337-ші бабы бойынша іс қозғалып, арқарай қарастырылады. Солтүстік Қазақстанның тұзды көлдерінде Сарина Артемия дегенді аулайды. Бұны Қытайға өткізетіндер бар. Жалпы осыған байланысты қандай да бір заңсыз фактілер орын алды ма өңірде? Ондай фактілер бар. Солтүстік Қазақстан облысы өңірінде тұзды көлдер жеткілікті. Сол тұзды көлдерде табылатын сол Сарина Артемия шаяндары заңсыз істейтін браконьерлер де бар. Мысалы, осы жылы Мамлют ауданында осындай факт орын алған. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің табиғат қорғау полиция тобының инспекторларымен сондай факт тіркелген. Қазір қылмыстық іс жүріп жатыр. Тергеу органдарының қарамағында материал жиналып аяқталғаннан кейін ол сотқа беріліп, сот үкімін шығарады. Аңаулауды саятшылық деп, спорт деп, таза ауада демалу деп саятшылық құратын азаматтар бар. Жаңағы мемлекеттің рұқсатын алып, заңның аумағында. Бірақ кейбір азаматтар жаңағы қалтаның қамын ойлап, осы аңшылықты кәсіпке айналдырып, аң атып, оны сатып жүргендер бар. Осыған қатысты сіздерде қандай да бір деректер бар ма? Солтүстік Қазақстан облысы аумағында ондай аңдар көп емес. Оларды кәдімгідей тірідей сататын. Өйткені олардың құндығы нарықта қатты жоғары емес. Ал енді бағасы жоғары жануарды алсақ, мысалы бұғыны, оны тасымалдау кезінде көп мәселелер пайда болады да, ең біріншісі ол көзге көрінеді. Сондықтан тасымалдау кезінде адамды тоқтатып, жауапкершілікке тартады. Сондықтан дәл осы тір жануарларды сату деген бизнес бізде жоқ. Бірақ олардың бөліктерін, немесе олардан жасалған өнімдерді сату фактілері орын алған. Олар бойынша да адамдар осы 337-ші бап бойынша жауапкершілікке тартылады. Біздің өңірде ол бұғының мүйіздері, сол жануарлардың
майын сату, ол да бір үлкен бизнес қазір. Тағы да айтып кеткенде, бір жақсы тенденция бар қазір. Көп адамдар өзінің бизнесін заң жағына шығарып жатыр, лицензиялы, бірақ сондай браконьерлерді орын алады. Заңсыз аң ату фактілерінің алдын алу бағытында сіздер қандай жұмыс істеп жатырсыздар? Жұмыс екке бөлінеді. Біріншісі заңсыз аң алуды фактілерін тәркілеу және жауапқа тарту. Ол заң бойынша біздің істейтін жұмысымыз. Жыл бойынша біз мүдделі органдармен бірігіп рейдтік шараларды өткіземіз. Бүкіл аң аулау субъектілерінде тексеріс өткіземіз. Екінші жағынан біз ішкі істер министрінің программасы бойынша сервистік полиция моделіне ауысып, сол жақта жұмыс істеп жатырмыз. Ол біріншіден профилактикалық жұмыс. Осы біздің азаматтармен жақынырақ болу, әрбір түскен информацияны толықтай тексеріп, жұмысты істеу. Профилактикалық жұмысқа тоқтасақ, ол рейдтік шаралар кезінде, тексеріс кезінде біз аңшыларға памятка брошюралар қалдырамыз. Және де осындай бұқаралық ақпарат қызметкерлер сіз сияқты кездесіп, осындай ақпарат беріп отырамыз. Жалпы рейдтік жұмыстардың нәтижесі жақсы ма? Бүкіл фактілер тек қана сол рейдтік шаралар арқасында өтеді. Мысалы, осы жылы бір ай бойы Қазақстан Республикасы аумағында браконьерлікті жедел алдын алу іс-шарасы өткізілген. Сол іс-шара кезінде біздің облысымыз республика бойынша көшбасшылардың бірі болып табылады. Қызық бір фактілерге тоқтасақ, Тайынша ауданында қызметтік қару қолданысымен браконьерлерді ұстап, тоқтату фактісі орын алған. Ақмола облысының тұрғындары Солтүстік Қазақстан облысының аумағына кіріп, заңсыз аң аулаумен айналысып, үй жағына кетіп баратқанда полиция қызметкерлері оларды байқап, қолға түсірді. Жыл басынан бері осындай заңсыз аң аулаушылықтан қанша мемлекетке зиян келді? Өндіріліп алған айыппұлдың көлемін айта аласыз ба? 4 миллионнан жоғары. Ол тек қана әкімшілік айыппұл бойынша. Қылмыстық жағынан тек қана, мысалы, мен айтып өткендей, бірінші бөлім бойынша 3000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Айыппұл сот үкімі шешімімен сот салады да, сондықтан оны сот қызметкерлері өздері тәркілейді. Мысалы, біз өз жағымыздан тек қана фактіні табу және адамды жауапкершілікке тартып сотқа беру. Өткен жылмен салыстырсақ, заңсыз аң аулау фактілері көбейіп келе жатыр ма, азайып келе жатыр ма? Ағымдағы жылдың 11 айы бойынша полиция қызметкерлері жануар әлемдегі құқық бұзушылықтардың 751 фактісін тіркеген. Дәл осындай өткен уақыттың 2020 жылдың уақытын алсақ, 710 факт тіркелген. Демек, бізде алдындағы жылмен салыстырғанда 41 фактіге өсім көрініп тұр.